Ассаламу алейкум, ой азат, арман асқақ, қазақ елі. Армысыздар, жаңа күнмен қауышқан ардақта ғайын тікелей эфирде өздеріңізбен бірге әдеттегідей әсерлі әңгіме мен әуезді ән, қызықты дерек пен танымдығы ақпарат ұсынатын жаңа күн бағдарламасы. Бүгін қазан айының 26-шы жаңасы, олай болса берекелі бейсенбіде ойға алған жоспарларыңыз сәтімен орындалып, берекесімен келсін дейміз. Алдағы 1 сағат 20 минут бойы сіздермен бірге болатын мен Әсия Нұрлыбаева және әріптесім Бекзат Бесқалиев. Қадірменді көрермен, біз бағдарламамыздың шымылдығын әдеттегідей әсем әнмен ашамыз, қабыл алыңыздар. Сер қауым назарына 19-шы қазан күні кешкі сағат 18-де филармония залында сағындырған әндері аятты ретро-концерт өтеді. Айта кетейік, аталмыш шара қаламыздың 200 жылдық мерейтойына арналады. Сондықтан естен кетпес ескі де естендерді қосылайтып рухани сусындап қайтыңыздар. Билеттер филармония кассасында сатылады. Асығыңыздар, өздеріңізге әсерлі кеш сыйлап қайтыңыздар. Ал біз хабарымызды әдеттегідей астрологтардың барша жұлдыз белгілеріне арнаған болжамдарын ұсынатын жұлдыз жорамал айдары жалғайды. Арнадан ауыспаңыздар. То
соқты. Дүйсенбіде аздаған қарсылыққа тап боласыз. Ол ойыңызды іске асыруға кедергі келтіреді. Әйтеуір бір нәрсе сіз ойлағандай болмайды. Салдарынан ой мен істі басқарнаға бұруға тура келеді. Торпақ. Бүгін үй шаруасын ретке келтіріңіз. Бұрыннан ысырып қойып жүрген жұмыстарыңызды жасаңыз. Жанұяңыздың жұмысты тиянақты атқарғандығы қиындықтарды тез шешуге көмектеседі. Егіздер, бұл аптада жаңа бастаманы қоя тұрып, бар ойыңыз бен назарыңызды күнделікті тіршілікке аударған дұрыс. Күш қуатыңызды да қажетсіз нәрселерге жұмсамаңыз. Шаян. Қандай да бір адам не жағдай жылы орныңыздан қозғалуға мәжбүрлейді. Сонысымен де өзгерістерге толы жеті болмақ. Арстан. Балалармен жұбайыңызбен қарым-қатынасты бұрынғыдан да жақсартуға күш салыңыз. Аула мен бақша жұмыстарын қолға алыңыз. Себебі бұл апта кеңседегі кеңістікті емес, жеке әлеміңізді ретке келтіруге аса қолайлы. Бикеш. Алдағы аптаның бір шама күнін мазасыз өткізесіз, сезім мен эмоция жетегінде кетіп, көңіл толқыны тулап тұратын жағдай жиі кездеседі. Салдарынан жақындарыңызды ренжітіп, арада салқындық тууы мүмкін. Таразы. Сіздің тылсымыңыз осы аптада өзінен хабар береді. Айталық, сену қиын сәйкестіктер, заттардың ұшты келі жоқ боп кетуі не аяқ астынан табыла қалуы, өңінен айырғысыз түстер. Қандай жағдай болса да әбігерге салынбай, ішкі түйсіктің айтарына құлақ тұрыңыз. Сарышаян, денсаулығыңызды қолға алсаңыз құба-құп, олай етпеген жағдайда зорығудың алғашқы белгілері байқалады. Мерген. Жиған тергеніңізді ұсақ түйекке пайдасыз бұйымдарға жұмсап жіберу мүмкіндігі жоғары. Көңіл көтерген сауда жасаған жақсақ, көңіліңіз қалаған қажетсіз нәрсеге қаржы жұмсауды қалтаңызда көтеріп тұр. Тауешкі. Шығармашылықпен айналысатын тауешкілер үшін табысты кезең. Қаржы жағынан да, жаңа туынды жағынан да. Ал кәсіпкерлерге бизнесті дамыту мен жаңа бастаманы қолға алуға аса қолайлы емес. Су құйғыш. Бүгінгі күнді таныстықты арттырып, жаңа білім алуға, таным көкжиегін кеңейтуге арнасаңыз, сәтті өтері сөзсіз. Әсіресе ғылыми зерттеу жұмыстары жақсы нәтиже береді. Балықтар. Қиял әлемінде қалықтамай жерге түсіңіз. Олай етпесеңіз, шынайы өмірге еркіңізден тыс оралуға мәжбүрлейтін жағымсыз жайлар орын алады. Қазгидрометтің болжауынша аймағымызда бүгін күн райы ашық болады деп күтілуде. Күнде 23 градус жылылықты көрсетеді, ал түнде 6 градус нөлден жоғары болады. Бекзат, байқайсың ба, бүгінгі күн райы ерекше жылы болып тұрған сияқты. Дегенмен қазан айы басталғалы бері күздің салқын лебі де байқала бастады. Меніңше күздің ерекшелігі де осы. Әрине, Әсия, бұл күздің кемпіршуақ кезеңі болады ғой өзі. Бір күн жаз секілді жайдар болып тұрса, ертеңіне күз өзінің қыңырлығын басады. Иә, негізінен күз бұл жыл мезгілдерінің ішіндегі ең ғажайып мезгіл. Нағыз жемшіде көкөніс атаулының пісіп, табиғат бір ерекше кейіпке еніп, сары көрпесін оранып, әсем кейіпке енетін кезеңі. Бұл маусымда осы табиғаттың тамаша кейіпін, бұл бейнесін тамашалап серуендегенге не жетсін. Экранға зер сал. Жаздың үміт үзгеніме, келіп қапты күзде міне. Моншағын жаз қиып-қиып ілді қаздың тізбегіне. Кеткен жаздың жырлап әнін, ұшты сыңсып тұрналары, сері дәурен өтті кетті, шешті қайың сырғаларын. Білсе де жаз ораларын, сәмбі мұңды одан әрі, аспан тынып жылай берді, тұмшалап бұлт орамалын. Сары түсті сағыныштан күз моншақ, тағы балып, тағы келді біздің сап. Көздеріңді тұрды менен жасырып, кірпіктерін қызғаншақ. Сұрғалаға сырайтады сыңсып күз, ал екеуміз
күзде ашылған бір шүкпіз. Кірпіктерім күні-түні күзеткен көзіндегі сезім бәлде кіршіксіз. Сезім бекен сақтағаны сол көздің. Қиял ғеріп бір әлемді мен кездім. Күннің әлсіз сәулесіне жылынып, көз ұшында керіледі кербез мұң. Жасыл бақтың жапырағын ұрлап күз. Жатыр әне, сыра біздер тым жатпыз. Көше бойлап келе жатқан сырласып, үнсіздіктің үнтаспасын тыңдаппыз. Еміс-еміс, қос жүректің дүрсілі. Естіледі, бұл да күздің тылсымы. Өзің жайлы ойларымды ұрлайды. Күзгі жаңбыр тамшылардың тырсылы. Күңіренген, күрсінген күздің ауыр. Мінезіне үйренген біздің ауыл, бұйрашаңын көтеріп қыратқырдың, берекесін бір сәтте бұзды дауыл. Жанарымда жабыр қап жаз жылады, жылаған емес пе қаздың әні, қайран менің жүрегім, қайтқан құстың қанатынан үзілген саз дұғады. Жаңа мезгіл желбіреп жалау өтік, жаулап алды жер бетін қалау отып, жылы үлкенің жамалын жас қашылап, қараспанның көзі тұр қара отып. Жадыраған жаздың да күйі осалтым, мезгіл өтті құс жүдеу ұя салқын, күздің жырын жазады бір құдірет, бір ғажайып қалам мен сия салтым. Төл арнаның тікелей эфирінде жаңа күн бағдарламасы, біз хабарымызды жалғастырамыз. Жуырда елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты Қазақстан халқына арналған жолдауы еліміздің болашағына нақты бағдар беретін, тұрақты дамудың ұзақ жылдық векторын анықтаған кемел құжат екені белгілі. Саяси құжатта мемлекет басшысы үкіметке 1 қаңтардан бастап ең төменгі жалақыны 1,5 есе және бюджеттік ұйым қызметкерлерінің еңбек ақыларын 35%-ға дейін көтеруге тапсырма берді. Сонымен қатар елбасы шағын және орта бизнесті дамыту мәселесіне айрықша назар аударып, бұл бағытта да атқарылуы тиіс бірқатар тапсырмаларды міндеттеді. Мұнан бөлек туризм мен ауыл шаруашылық салаларын ілгерілетуде және білім беру саласын арттыру қажеттігін, медицинаны дамытып, жаңа технологиялар мен жабдықтарды орнатуға айрықша тоқталды. Сондай-ақ қаржы секторын және нақты секторларды сауықтыру, инфляцияға қарсы кешенді саясат жүргізу мәселелерін жүйелі түрде шешуде мемлекет атқаруы тиіс міндеттерін белгілеп берді. Қадірменді көрермен, осы орайда біз еліміздің болашағы үшін маңыздылығы басым саяси құжат төңірегінде облыстық азаматтық альянс қауымдастығының төрағасы Жандос Базартаймен сұхбаттасамыз. Мейманымызға қояр сауалдарыңыз болса, немесе бөлісер ой-пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны 27 90 20, қала коды 72 42. Студиямызға қош келдіңіз, Жандос Нұртайұлы. Әлгінде ғана әріптесім екеуміз айтып өткенімізде, биылғы елбасының жолдауы нақты еліміздің әл-ауқатының экономикалық әлеуметтік тұрғыдан дамуына 10 бағытын айқындап берген саяси құжат болған белгілі. Енді бұл жаңа құжаттан сіз өзіңіз қандай ой түйдіңіз, жалпы осыдан бастасақ әңгімемізді? Енді жолдау менің түсінігімде бұл реформа. Жыл сайын жолдау халыққа жолданған кезде біздің стратегиялық даму бағыттарымыз айқындалады. Және де сол жолдауда біз қай деңгейде келе жатырмыз, және алда қандай мәселелер тұр. Осы уақытқа дейін жолданған, жасалған реформалардың бұл елбасы өзі де айтты, бұл жалғасы. Себебі жолдауды жасау арқылы кейде жұмыс барысында біз көптеген мәселелерді күнделік жасаймыз. Мысалы, былтыр 16 жылға жасалған реформа, алға қойған мақсаттар, мысалы, көрсеткіштер, индикаторлар, оған жету үшін де көптеген жұмыстар жасалынады. Бірақ жыл сайын жаңартып, жаңа серпін беріп, және де осы уақытқа дейін жасалған дүниелерді қорытындылап отыруға да бұл нәтижесін беруге де ыңғайлы. Және де уақыт қазір өте тез, әлем орнында тұрған жоқ. Қазір күнделікті басқа мемлекеттерді, әлемді, елді қарап, салыстырмалы түрде
біз қай жерде келе жатырмыз, қандай шешімдер жасауымыз керек, қандай бастамалар көтеруіміз керек, және де біз елдердің ішінде көш ілгері қалып қоймау үшін қандай шешімдер жасауымыз керек. Осы бағытта елбасы өзі әрдайым жан-жағында эксперттер, мамандар, институттар анализдеп отырады. Сондықтан осы жолдауда көтерілген мәселелер, айтылған ойлар нақты қазір жаһандық даму процесінде біздің елдің көштен қалып алға қарай озып шығуына және бәсекеге қабілет ұлт болуына жаңа біз мынау елу елдедік, қазір елуді еңсеріп ортасына келе жатырмыз. Кейбір көрсеткіштер бойынша алда келе жатырмыз, кейбір көрсеткіштер бойынша орта деңгейде келе жатырмыз, бірақ біздің алда 30 ел тұр. 30 елге жету үшін осы негізгі біздің айқын жоспарымыз деп есептеймін. Жандос Тұртайұлы, енді биылғы жолдауда елбасы тек саяси құжатты түсіндіріп қана қойған жоқ, сонымен қатар бұрынағы жылдары атқарылған жұмыстарды саралады, қорытындылады. Енді биылғы жолдаудың ерекшелігі сіз үшін неде? Енді биылғы жолдау өзінің мән мағынасы ішінде әр бағыттар қамтылған жерлерінде кәсіпкерлік мәселесіне, кәсіпкерлікті дамыту жол картасын осы қайта-қайта қазір елбасы кәсіпкерлікті дамыту мәселесін көтеріп жатыр. Себебі әр адамның өзінің кәсібі, отбасылық кәсібі, мысалы жастардың кәсібі, немесе белгілі бір бағытта өзінің кәсібі болмайынша даму аздау болады. Елбасы соны қазір қатты айтып келе жатыр. Қайта-қайта салықтық жеңілдік жасап келе жатыр, қайта-қайта мораторий жариялап келе жатыр. Өйткені шынымен де дамыған мемлекеттерді қарайтын болсақ, ішкі жалпы өнімнің 40% шағын және орта бизнес береді. Ал біздің елімізде ол 18-20% көлемінде, оны біз 2020 жылға дейін 30%-ға жеткізуді қазір елбасы қайта-қайта айтып жатыр. Сондықтан осы жердегі бизнестің даму картасын 25 жылға дейін созатын айтқаны өте керемет болды. Өйткені бизнестің даму жол картасы бойынша әр ауданда, ауылда, қалада, елде көптеген жобалар, қайта оқыту курстары және алға қарай осындай дамытатын кәсібін үйрететін дүниелер көп жасалып жатыр. Мысалы осы жалпы мынау жолдаудың өзі аты да айтып тұр, кәсіпке, берекеге, осы тіршілікке, еңбекке қарай бағытталған жері маған қатты ұнады. Енді жолдау жалпы ардақты ұстаздардан да қолдау тапқаны белгілі. Бұрындары ұстаздар мәртебесі туралы үлкен мінберден сөз қозғалмаған еді. Енді биылғы жолдауында елбасы педагог мәртебесі туралы заң шығаруды ұсыныс тастады. Енді өзіңізде оқу ордасында, ұстаздар қауымының ортасында жемісті еңбек етіп келесіз. Жалпы бұл жаңа заңның қолданысқа енгізілуі ұстаздар қауымы үшін қандай мүмкіндіктер береді? Әрине, ұстаздар қауымы өте қатты қуанды. Негізі біздің дәстүрімізде де, елімізде де ұстаз бұл биік мәртебелі мамандық. Әрдайым кез келген адамды алып қарайтын болсақ, ол қандай да бір қызметте болмасын, қандай да бір шаруада болмасын, ұстаздалына өткен. Қоғамдағы ұстаз мәртебесін заңды бекітіп, оны тағы да алға қарай дамыту мәселесін көтерген кезде елбасы өте дұрыс қадам болды. Себебі шынымен де әрбір жолдауда жасалған айтылған сөз ол қоғамдағы өзекті проблемалардан шыққан қадамдар. Өйткені жыл бойына бірнеше жылдар қатарында проблемалар жинақталып, соны шешуге бағытталады. Сондықтан қоғамда ұстаздардың қазір мәселелері, ұстаздардың әлеуметтік қолдау, ұстаздардың басқа да ғылыми бағытта, ұстаздардың басқа да мынау шығармашылық бағытта қолдау мәселелерін күшейту керектігін елбасы сезіп, осы ұстаз мәртебесін, педагогтар статусын нақты айқындап алу және де басқа да көп деген жастардың осы ұстаз болуға, ұстаз болып қызмет етуге қызығатындай дүниені жасалатындай жоспар болады деген ойдамыз. Себебі кей жағдайларда білім мектеп бітірген түлектеріміз көбінесе енді заң саласында, немесе бір орган саласында, немесе бір басқа да бір үлкен салаларға жұмыс істегісі келіп, кейде бір ұстаздардың арасында мысалы көбінесе қыздар бар жатады, ер азаматтар жетпей жататын проблемалар бар мысалы. Сондықтан осы статусын көтеру, мәртебесін көтеру және де ұстаздың әлеуметтік жағын, бүкіл елдегі ұстаздардың әлеуметтік мәселесін көтеру осы заңда, осы статуста көрініс табады деген ойдамын. Енді Жандос мырза, сіздің өзіңіздің азаматтық пікіріңіз, мысалға адам қазақ айтады ғой, 40 жылдық құрметке лайықты ұстазың бір әріп білім берсе дейді. Бұрынағыда біз
аталарымызды көретінбіз, олар айтатын, ұстазымыз жеті көше бізден әр тұрса да, біз олардың үйі біз үшін құбыла сияқты, біз ояққа қарап, аяқ созып жатпайтынбіз деп айтатын. Енді бұл ұстаздың мәртебесін көтеру үшін бізде қоғамдық сананы өзгерту керек па, не істеуіміз керек жалпы? Мұғалімнің мәртебесі бізде не үшін төмендеп кетті? Енді оны енді бұл жан-жақты сұрақ. Yeah. Өткені ұстаздардың еңбегі өте зор. Баланы тәрбиелеуде, қоғамды тәрбиелеуде ұстаздардың еңбегі, ол кісілердің жасап жатқан жұмысы орасан. Кейде біз өзімізде оқушы кезімізде кейде бір сабағымыз дұрыс жасамай немесе ұстазымыздан енді орыс естіп кейде бір жағдай болған кезде ата-анамыз өзімізге керісінше айтатын. Ұстаздікі дұрыс, ұстазға сенемін, соны қолына тапсырдым, сен сол мұғалімің жауап береді деп. Кейде де қазір ұстаздар балаға кішкене бір дауыс көтеріп немесе бір тәрбиелеу процестерінде бір неше түрлі әдістерді пайдаланып енді тәрбиелеу үшін дұрыс әдістерді. Кейде бала ренжіп ата-анасы мен ұстаздың ортасында да кейде бір кикілжің жағдайлар болып жатады. Сондықтан ұстаздарға да оңай емес. Өйткені әр баланы тәрбиелеу, әр баланың әртүрлі мінезі бар, ол үйде еркелейді, жұмыс оқуға келген кезде өзінің еркелігін көрсетуі мүмкін. Сондықтан кәсіби ұстаз болу үшін ол баланы да тілін тауып, баланы да тұлға қылып, және де ата-анасымен де жұмыс істеу мәселесі қазіргі ұстаздарға кәсібилік бағытында қазір көптеген жұмыстар өздері дамып келе жатыр мысалы. Сосын және мынау тәрбие дегеннен мектепке дейінгі білім беру саласына қатысты елбасы үлкен көтерді. Сол салада қазір біз облысымызда мысалы 100% толық орындады. 3 жас пен 6 жас орталығында мысалы жекеменшік әріптестік қарым-қатынас аясында балабақшаны облыс үлкен қамтылған мысалы жұмыс жасады. А бірақ енді сапасы қалай? Балабақшаларда беріліп жатқан білімнің, ол жерде жасалып жатқан тәрбиелік жұмыстардың сапасы қандай мысалы? Сол еліміз бойынша барлық жерде проблема болып отыр. Ол бала ертеңгі күні сол балабақшада тәрбие алу арқылы ол мектепке де сол тәрбиесін арқалап барады. Ағырай өрбітеді, дамытады. Сондықтан білім саласының ішінде соны мектепке дейінгі білім беру саласын елбасы көтергені бұл көптеген проблемалардың бетін ашады. Және де соны шешілуіне жұмысты күшейтетін болады деген ойдамыз. Ал біздің университетімізге қатысты студенттердің мынау бәсекеге қабілетті болу мәселесі. Әлемде жалпы әрбір оқу орнын бітірген студент ертеңгі күні нарыққа шыққан кезде оның бәсекеге қабілеттілігі, оның жұмысқа орналасу мәселесі, және де оның маман ретінде сұранысқа ие болу мәселесі. Осындай бағытта елбасы нақты оқу орындарының нарықта жұмыс істеуін талап етті. Иә, сонымен қатар елбасымыз айтты ғой, нарықта қазір тек сапаға сай білім беретін жоғары оқу орындары ғана қалу керек деді. Енді осы университет жұмыстарын жетілдіру үшін не істемек керек сіздің ойыңызша? Университеттің өзінің бакалавриат, магистратура, докторантура бағыттары бойынша өзінің үлкен жоспарлар жасалынып жатыр. Әлемдік деңгейде де біз мынау алыс жақын шетелдегі мемлекеттерден мықты менеджер, эксперт мамандарды тартып та біз студенттеріміз, білім алушыларымызға тәжірибе алмасу жұмыстарын жасап жатырмыз. Сонымен қатар бізде академиялық ұтқырлық деген бағдарлама бар. Сол бағдарлама аясында біздің кез келген студентіміз мынау оңтүстік Корея, Еуропа мемлекеттерінде, Турция мемлекетіне арнайы семестрге барып, қос дипломды бағдарламамен оқып жатқан студенттеріміз де бар мысалы. Сонымен қатар Қазақстанның кез келген жоғары оқу орнымен Алматы, Астана қаласында үлкен оқу орындары болсын, біздің студенттер академиялық ұтқырлық бағдарламасымен тәжірибе алмасып, қос дипломды бағдарламаға сәйкес екі жақта осындай оқу мүмкіндіктерін жасап жатыр. Сондықтан біздің университеттің алдына қойған стратегиялық жоспар өте зор. Әр оқушы, сол бітірушінің жұмыспен қамтылу мәселесі, әр бітірушінің тұлға болып қалыптасу мәселесі. Осы жақында ғана біз құзыреттілігін дамыту жөніндегі арнайы университетте бөлім ашық. Әр бала ертеңгі күні тұлға болып қалыптасуда қандай оның бойында қасиеттер болу керек? Және де жұмыспен қамтылу үшін ол өзін таныстыру үшін қандай мәселелерді дамыту керек? Осы арнайы бөлімдер ашылды. Бұрыннан да жасап кеткен осы бағытта жұмыстар бар. Сондықтан елбасының сол жолдаудағы бәсекеге қабілетті ұлт тәрбиелеу үшін жоғары оқу орындарының рөлін арттыру мәселесі өте дұрыс. Себебі кейде жұмыссыздық мәселесі өте салыстырмалы түрде қарасақ, кейде сол білімге де байланысты болып жатады. Кейбір ата-аналар қандай оқу орнында оқысын
ішінде жүрсе болды. Дипломатса болды деген сияқты да принцип санады. Ол дұрыс емес деп ойлаймын, себебі қандай оқу орнында оқыса да бала сол жердегі сапалы білім алатындай сондай базасы бар, және сол жерде ғалым ұстаздары бар, және де соның дәстүрі бар, сол жерден жақсы бір дүниені алып шығады. Ертеңгі күні ол ешкімге алақан жайып, қол жайып немесе басқа да бір дүниемен емес, өзін оған келіп сізді жұмысқа алайық біз, сіз сияқты маман керек деген сияқты деңгейдегі оқу орында да оқу өтті ойлаймын. Енді өзіңіз жұмыссыздық мәселесі деп жатырсыз. Елбасы кешегі жолдауында айтты, жалпы кез келген осы оқу орнында білім алып жатқан студенттерді сапалы біліммен қамтып қана қоймай, тұрақты жұмысқа, сапалы жұмысқа орналастыру қажеттігін ескертті, міндеттеді. Енді бұл орайда осы университеттің түлектерінің жұмыспен қамтылу жайы қалай? Өткен жылы мәселен бітірген түлектердің қанша пайызы толықтай жұмыспен қамтылды? Енді бізде практикалық бөлім деген бар. Студенттердің жоғары курсқа ауысқан кезінде практика жасау арқылы сол балалар келісімшарт жасайды, сол жерде жұмыспен қамтылады. Басқа сонымен қатар арнайы бізде меморандумдар бар. Ода облыс әкімінің грантында оқыған студенттер бар, басқа да мынау шетелдік компанияда жұмыс істейтін студенттер бар. Қазір енді бізде әртүрлі жылдың аяқталғанда шығады бізде арнайы көрсеткіштері. Бірақ қазірдің өзінде 87% көлемінде жұмысқа орналастыру мәселесі шешіліп келе жатыр. Енді 100% жұмысқа орналастыру мәселесі ешқандай оқу орнында біздің елімізде ол бірден шешіле қойған жоқ. Бірақ 73%-дан 87%-ның ортасында осы жұмыстар жасалынады. Ал нақты несі статистикалық мәліметі жылдың соңында шығады. Өйткені біз бір жыл көлемінде мысалы жазда бітірді, біреулер қыркүйек айында бірден жұмысқа орналасып кетті, біреулер басқа да осындай арнайы 3 айлық мысалы заңгерлікті бітірген балалар 3 айлық мысалы ішкі істер органдарына кіру үшін 3 айлық курстан өтеді. Мысалы арнайы басқа да салаларға жұмысқа орналасу үшін кейде жастар тәжірибесімен өтеді. Мысалы бір жерлерде мысалы банктік салаларда өзінің тәртіптері бар, бірден жұмысқа алмайды, міндетті түрде тәжірибеден өткізеді. Сондықтан нақты цифрды сол жылдың аяғында бізде шығады. Бұл жұмыспен қамту мәселесін білім және ғылым министрлігі күн сайын, ай сайын қанша бала жұмысқа тұрды, қай жерге тұрды, қандай жалақымен тұрды, осы мәселені қазір қадағалап отыр. Сондықтан ол біздің университетіміздің негізгі алдына қойған міндеттердің бірі. Біздің студенттеріміздің, бітіруші түлектеріміздің барлығын жұмысқа қамтылуына біз мүдделіміз, және соған жұмыс жасаймыз. Енді елбасы жолдауының тағы бір ерекшелейтін тұсы бұл жастар мәселесінде елбасымыз көбірек көңіл бөлді. Сол үшін де келесі жылды мына жастар жылы деп жариялау түсінді. Енді осы ұсыныс жалпы жастар қауымы үшін қаншалықты мүмкіндік береді? Енді жастар жылы деп елбасымыздың айтуы өте жастарды қатты қуантты. Себебі белгілі бір тақырыпқа жылды арнаған кезде, мысалы мәдениетті қолдау жылы, ауылды қолдау жылы деген сияқты, сол жылдары көп деген проблемалық мәселелерді шешіп алуға мүмкіндік туады. Келесі жылы жастар жылы деп атауы жастар саясатында кейбір шешілмей жүрген дүниелерді немесе тың бастамаларды, көп деген жобаларды, бағдарламаларды кешенді жастарды дамытатын, жастарды жұмыспен қамтитын, жастардың жан жақты қолдауға бағытталған көп деген жоспарлар қабылданады. Қазірден бастап облыстық жастар басқармасы ұсыныстар жинап жатыр. Келесі жылы қалай жасаймыз? Тек қана бір той-тойлап, жастар жылы деп айқайлап шулап қойған мәселеден аулақ болу мәселесі. Өйткені жастар жылы деп атағаннан кейін бізде қоғамда әрбір жастың мемлекеттің тарапынан енді бірден маған бере қой деген мәселе емес. Дегенмен де қиналып жүрген адам болса, оның жұмыспен қамту мәселесі, оқыту мәселесі, және де басқа адамнау қоғамдық жұмыстарға тарту мәселесі, сонымен қатар жалпы шығармашылық бағытында дамыту мәселелері болуы мүмкін. Жалпы жастарға қоғамда қазір қандай мәселе өзекті, сол бағыттарды, сол жоспарларға қосуды қазір біз ұсыныстарымызды беріп жатырмыз. Мен ойлаймын, жастар жылы өте жоғары деңгейде аталып өту керек. Және де жастар саясатында көп дүние жасалды. Жасалу керек те дүние көп. Ол жыл өткен сайын проблемалар шыға береді. Өйткені белгілі бір деңгейге жеткен кезде басқа бір деңгей шығады. Және де жастардың өздерінің белсенділігі, жастардың өздерінің отансүйгіштігі, жастардың өздерінің осы елді дамыту үшін қосатын үлесі осы жылы қатты көріну сезілу керек. Себебі бір жағынан бұл қуанды барлығы, бір жағынан көптеген жастар ұйымдары, жастар саясатын жүрген азаматтар бір жағынан ішінде
жауапкершілік сезімін сезіп отыр. Себебі жастар жылында тек той емес, көптеген мәселені шешу керек. Той-той ойлайтын емес, ой ойлайтын заман ғой қазір. Енді Жандос Нұртайұлы бүгін студиямызға келіп, келелі ой кесімді пікір айтқаныңызға алғысымызды білдіреміз. Жұмысыңыз жемісті болсын. Рахмет, сау болыңыздар. Сергелден кеші сөздерім қалдау әделі қимадым сені көздерім қалдау әдемі өртеген жанды өзіңе деген әнімнің жарған өзге мұң болдау әуені күн еркелеп өскен гүлім жанам сарым тек сен бүгін саған деген сағыныш сезімді кешіп нөтерлі көп іздеуші едім көзіммен аңдап көшеңді қоналмай қолға оралмай кеткен ақ құсым жанып бағым ашылмасын қош енді күн еркелеп өскен гүлім жанан сарым тек сен бүгін саған деген сағыныш қой келе эфирде ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы. Әр елдің салты басқа, иттері қарағасқа дейді дана халқымыз. Расында да әрбір елді айшықтайтын, салтын саралайтын, дәстүрін
даралайтын өзіндік ерекшеліктер болады. Солардың ішінде жаңадан туылған шақалаққа ит көйлек кигізу дәстүрін өзге елдердің мәдениетінен кезіктіре алмайсыз. Ес қазақ баласы киіп өскен ит көйлектің өзіндік тарихы мен әпсанасы да бар. Үйде жатып қор болғанша елді қорып, ер болуды артық санаған баһадүр бабаларымыз дауға барғанда да, жауға шапқанда да баласының ит шидесін қойнына тығып, өзімен қоса алып жүрген. Себебі ит көйлек төнген қауіп-қатерден, пәле жаладан сақтайды деп ырымдаған. Өңірімізде осындай көмескі тартып бара жатқан салтты сақтап жүрген жан бар екен. Жаңақорған ауданының тұрғыны Тұрған Күләжей тұңғышына кигізген ит көйлекті 66 жыл сақтапты. Әріптесіміз Шакизат Сырым Жаңақорған ауданына арнайы барып, Тұрған Күләжеймен сұхбаттасқан болатын. Экранға бер салайық. Бұл идея дүние есігін ашқан тұңғышына кигізген иткөйлегін 66 жыл сақтаған әжеміз тұрады. Осыншама жылдық тарихы бар иткөйлекті әжейдің 12 перзенті бірінен соң бірі киген көрінеді. Енесі тігіп берген осы бір қастерлі иткөйлек бүгінде қарт ананың қоржынында сақтаулы тұр. Осыншама қадір тұтатын бұл иткөйлектің сыры неде? Әжемізден қазір сұрап білмекпіз. Сәлем бердік. Күйлік қуаттысыздар ма? Көп жасайын, бақытты бол. Мақсатыңа жет. Әже, мына енді 66 жылдық тарихы бар иткөйлектің жалпы. Тарих туралы өзіңіз айтып бересіз бе? Бір ауылда үлкен ишан бар еді, Әсет Мағзым деген. Сол кісінің көйлегін әкеп, балаға тігіп, сондағы сол көйлек еді мынау. 7 қыз, 4-5 ұлға кигіздім осы көйлекті. Одан да үлкен қызымның үлкен немересі кейді. Сол көйлекті талай адам іздеп келді, бермедім, бірақ осы көйлекті енем өлгеннен кейін бермедім. Кейуана осылайша өз перзенттерін қасиетті ата дәстүрмен өсірген. Бүгінде ұлы ұяға, қызы қияға қонған әжей 30-40 шақты немере шөбере сүйіп, өнегелі ұрпақтың өзегін қалыптастырып отыр. Көкірегі көктем, жаны жас қартана осы бір иткөйлекті ешкімге бермей, көзінің қарашығындай сақтайды. Оның қасиеті мен тарихы туралы айтудан бір сәтте жалыққан емес. Енеме жақын бір туысқан сотталатын болды. Сотталатын болып, жылай беңіреп күйдігі. Содан ойбой айналайын. Деп бетіп-бетіп болаттағы дәкірім ұрға түйіп, түйіросын қолтығына тұрып қойып, мазай бетіп қолтығына түйіріп кетті. Содан жаңағы кісі сотталмай аманесен қалды. Аманесен қалып, жылап мынадан тәу өтіп, мына етегінен жыртып алды. Қорасанға да апарып, Қорасанға түнетіп, Алла, бала шағаның өмір жасы ұзақ болсын, дені сау болсын деп, осы өлікті Қорасанға да апарып келдім. Иә, 1922 жылдан басталған иткөйлек эстафетасы 1975 жылға дейін жалғасыпты. Осы жылдар аралығында Тұрғанкүл әжей осы иткөйлекті өзінің перзенттеріне қырқынан шыққанша кигізген екен. Бүгінде қасиетті иткөйлек әжейдің немерелерінің шөберелерінің бесігінің басында сақтаулы тұр. Тікелей эфирде аймақтың жағымды жаңалықтарынан хабардар ететін жаңа күн бағдарламасы біз жалғастырамыз. Әсия, түрлі түсті киімдердің адамның өзіне және басқа адамдарға қандай әсері бар қалай ойлайсың? Енді психолог адамның қандай түсті таңдағанына байланысты ол адам жайлы көптеген мәліметтерді бере алады. Мәселен, менің үстімдегі ашық түсті көк киім бұл балғындық, жаңашылдық түсі екен. Яғни бұл түсті киімді киген ару өз жасынан жас көрінеді дейді. Сен қалай ойлайсың? Енді мамандар айтса шын шығар, бірақ түстердің әсерінен, жағымды әсерінен бөлек кері әсері де болады екен. Олай болса, танымдық бейне материалымызға зер салайық. Күнделікті өмірде біз аса мән бере бермейтін түстердің адам психологиясына айтарлықтай ықпалы бар екендігін бүгінде дүниежүзілік ғалымдар дәлелдеп отыр. Сонымен қатар, сіздің таңдаған түсіңіз айналаңыздағыларға сіз туралы көп мәлімет береді. Мысалы, жасыңызды, мәдениет деңгейіңізді, біліміңізді, өзге де ерекшеліктеріңізді, мінезіңізді сіз жиі қолданатын түске қарап байқауға болады екен. Ғалымдардың айтуынша, адам неғұрлым ашық түс кисе, оның көңіл күйі де соғұрлым көтеріледі.
көптерінгі болады. Швейцариялық ғалым Макс Лушердің зерттеуінше, егер адамды жақын танығын келсе, түстерді көрсету қажет. Мәселен, адам қызыл түсті таңдаса, ол физикалық тұрғыдан күшті адам, өмірге деген құлшынысы жоғары, шапшан қозғалатын, жауапкершілігі мол, бойында күш-қуаты көп адам. Ал егер де сары түсті таңдаса, мұндай адамдар әдетте қиялшыл болып келеді. Ойындағысын айта білетін, өз дегенмен жүретін және өзгерісті жиі қалап тұрады. Бұл түсті таңдаған адамға тұрақсыздық тән. Жасыл түсті таңдаса, мұндай адам көбіне пысық әрі іске жауапкершілігі жоғары. Сондай-ақ бұл адамдар қатарына алдағы күніне жоспар құра білетін, өзіне деген сенімі жоғары адамдарды жатқызамыз. Сонымен қатар, бұл түс тәкаппарлықтың да нышаны. Ал көк түсті таңдаған адамдар күндерінің бір сыдырғы болуын қалайтындар. Қоңыр түсті таңдаған адам өмірде жолы болмаған адам. Қадірменді көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгін халықаралық қыздар күні. Атаулыдағы Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясының шешімі бойынша әлем бойынша арулардың құқын таптауға байланысты мәселелердің алдын алу мақсатында 2012 жылдан бері аталып келеді. Иә, осыған орай жыл сайын елімізде қыздардың құқығын қорғауға арналған республикалық 10 күндік өткізіледі. Бұл шара біздің аймағымызда да жалғасуда. Қыз балалардың құқығын қорғау болашағын қамтамасыз ету мақсатында қазан айының 4-ті мен 13-ші аралығында 10 күндік өтуде. Бұл күннің маңыздылығы турасында студия төріне келіп жайғасқан мейманымызбен сұхбатымызды жалғай түссек, таныс болыңыздар. Нөмірі 10-ші дарынды қыз балаларға арналған білім инновация лицейі директорының тәрбие ісі жөніндегі орынбасары Райхан Қосаева. Мейманымызға тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз болса, немесе айтар пікірлеріңіз болса, мархабат, тікелей эфир телефоны 27-90-20, қала коды 72-42. Студиямызға қош келдіңіз, Райхан Балтабайқызы. Жалпы ресми деректерге сүйенетін болсақ, әлемде 1 миллиардқа жуық қыз баласы бар екен. Енді оның 1 миллионға жуығы бүгінде қолайлы өмір сүрмейтіні жасырын емес. Енді миллионға тарта нәзік жанды зорлық, зомбылық көріп, рухани кемсітушілікті бастан кешіріп келеді. Енді қоғамда мұндай жайттардың орын алуына не себеп, сіз қалай ойлайсыз? Жалпы алғанда Біріккен Ұлттар Ұйымы алғаш рет осы мерекені мереке деп айтсақ та болады, енді қыз балаға қатысты болғаннан кейін 2012 жылы бекіткен екен халықаралық қыздар күнін атап өту бүкіл әлемдік деңгейде. Бұл мерекенің, енді бұл күннің басты мақсаты бүкіл әлемдегі барлық қыз балалардың құқықтарын қорғау, оларға жасалып жатқан қиянат, қысымшылық, зорлық, зомбылық деген сияқты дүниелердің әлем болып, әлем мамандары болып бірігіп шешуге көмек қолын созу дейді. Сондықтан да, мысалы, біздің елімізде халықаралық әйелдер күні мерекесін тойлаймыз ғой. Сол мерекенің аясында біз жылына аналарымыз, әпкелеріміз, жеңгелеріміз, апаларымыз, барлығымыз бір күндік мерекеде құттықтап мәресәре болып жатамыз. Ал енді бұл күннің басты мақсаты, сипаты бұл өзгеше болып тұр. Яғни бұл жерде жаңағы Әсия өзің айтып кеткендей, әйел адамдарға жалпы табиғаты қыз болып саналатын барлық жандарға көмек беру. Аяққа тапталып жатқан құқықтарының аяққа тапталуына жол бермеу, зорлық-зомбылықты көрсетпеу. Міне осындай сияқты мәселелер ғой енді. Енді қазіргі таңда қыз балаларға зорлық-зомбылық көрсету, әсіресе оның ішінде кішкентай балаларға. Бұл біздің еліміздегі ғана емес, әлемдік деңгейдегі мәселе болып тұр, яғни адамның жанында ауыртады бір жағынан. Дей тұрған менде бұған әсер етіп отырған себеп қазіргі барлық нәрсенің ашықтығында деп те ойлаймын. Енді өзімнің жеке пікірім, бұл барлық адамның пікірінде емес шығар әрине. Барлық нәрсенің ашықтығы жаңағы кішкентай балалардың барлық дүниені көре алуында, барлық көрсетілетін нәрсенің қолжетімді болуында. Баспасөз материалдарынан оқу бір бөлек, ал теледидар арқылы көру бір бөлек, интернет сайттарынан, желісінен, әлеуметтік сайттардан ақпарат алу бір бөлек, яғни барлық нәрсе балаға қолжетімді болып отыр. Яғни соның ішінде қыз балаға зорлық-зомбылық көрсету тұрғысындағы болып жатқан әртүрлі жағдаяттардың көрсетілуі, әртүрлі кинофильмдердің көрсетілуі, немесе сериалдардың көрсетілуі деген сияқты осындай нәрселер және болып жатқан әлемдік деңгейдегі оқиғалар, міне осылардың барлығы осындай жаңағы қыз баланың құқығының аяққа тапталуына алып келіп жатыр деп ойлаймын. Мысалы, мен өз елімізді айтпай қояйын. Кеше қарап отырсам, өзім баспасөз жаңағы газет беттерінен де оқимын, теледидардан да тамашалаймын. Қарап отырсам, мысалы, Үндістан елін алып қарайықшы. Ол жақта
Жан Біркен ұлттар ұйымының мәліметіне сүйенетін болсақ, әлемдегі әрбір төртінші қыз 18 жасқа жетпей тұрмыс құрады екен. Бірақ бұл жақта 18 жаста емес, 12, 10, тіпті 9 жастан бастап қыз баланы тұрмысқа береді екен. Ол тұрмысқа беру бір бөлек дүниеде, екіншісі жаңағы қыздарға көрсетілетін әртүрлі салттардың діни жоралғылардың кесірінен болатын қиянаттар қыз бала көрсетілетін. Енді оқысаң, кәдімгідей жаның ашиды, жүрегің ауырады. Табиғатымыз әйел болғаннан кейін, қыз болғаннан кейін, әрине біз бір-бірімізге деген жанымыз ашылып отырады. Енді осы орайда айта кетейін, Райхан Балтабайқызы, жалпы статистикалық мәліметтерге сүйенсек, біздің елімізде де әр жылы 3000-ға жуық жасөспірімдер осы кәмелетке толмай жатып некеге тұрады, және де 1000 қыз баланың 30-дан астамы дүниеге сәби әкеледі екен. Енді Біріккен Ұлттар Ұйымы осыған орай кәмелетке толмаған қыз балаларға тұрмыс құруға тыйым салатын заң жобасын ұсынуда. Енді сіздің пікіріңізше, бұл дұрыс па, бұрыс па? Жалпы қыз баланың кәмелетке толмай жатып тұрмыс құруы. Иә. Біріккен Ұлттар Ұйымы өзінің қарамағындағы елдерге 18 жасқа жетпей тұрмыс жаңағы неке ерте неке құруға тыйым салу жөнінде заңды шығаруды ұсынды. Бұған мен толықтай қосыламын. Неге? Өйткені ерте жүктілік кішкентай қыз балалардың ағзасына өте зиян. Бұл медициналық тұрғыдан баяғыдан-ақ дәлелденген нәрсе. Сондықтан да біздің елімізде де бұл жайттар болды. Негізі біздің елімізде неке құру жасы бұл 18 жас деп есептеледі. Ал 18 жастан төмен жағдайда қандай жағдайда тұрмыс құрады балалар? Ол бір екі жақтың келісімімен немесе ата-аналардың келісімімен бала кәмелет жасына жеткенге шейін біздің елімізде де жаңа өзіңіз айтып өткен мәліметтерге сүйенсек неке құрып жатады. Әрине мен бұған түбегейлі қарсымын. Ал бұрнағы 13-те отау иесі дейтін қағиданы қайда қоямыз? Бұрнағы 13-те отау иесі деген негізінде ол біздің халқымызда қалыптасқан қағида ғой. Бірақ заман өзгеріп. Заман өзгерді. Сана адам өзгерді, сана өзгерді. Біздің оқушылық кезіміздегі кейбір дүниелерді, кейбір жайттарды қазіргі оқушылардың пайымымен, көзқарасымен алып салыстырғанда әжептәуір бір айырмашылық бар. Мен енді түбегейлі қарсымын жалпы балалардың ерте жастан некеге тұруына. Иә, жаңа да өзіңіз статистикалық мәліметтерді келтіріп жатырсыз. Иранда да дәл осындай жағдаяттар жиі орын алады екен. Яғни 10 жасқа толған әрбір төртінші қыз зорлық зомбылықпен өзінің қалауынсыз еркінен тыс күйеуге тиеді екен. Енді елімізде қазіргі күні қыз алып қашу да бір үрдіске айналған секілді. Кейбіреулер салт жоралғын ұстанғандар бұл салт дәстүр ырымнан аттап кетуге болмайды деп жатса, ал мамандар бұл қыз алып қашу қылмыс. Егер қыз баланы еркінен тыс алып қашып кетіп жатса, бұл үлкен жазаға тартылады деп жатады. Бұл тұрғыда сіздің пайымыңыз қалай? Жалпы қыз алып қашу дәстүрі негізінде бір бізде қатып қалған бір дәстүр деп айта алмаймыз. Біздің халқымызда қалыптасқан. Бұған бір жақты көзқараста да емеспін. Екі түрлі көзқарастамын. Бір жағынан бұрыс та деймін, бір жағынан дұрыс та деймін. Бір-бірін сүйетін жандар алып қашса келісуге болады дейсіз ғой. Яғни бір-бірін сүйетін екі жан келісіп алып қашса, бас қосып жатса, оның ешқандай айыбы жоқ. Ал енді адамның қыз баланың еркінен тыс, өзінің ықтиярынан тыс жаңағы көшеде жүріп, жаңағы машинаға салып басып алып кетіп, жаңағы үйіне апарып, қалсаң да қаласың, қалмасаң да қаласың деп жатса, мен оны адамды ұрлау деп білемін, қылмыс деп білемін. Өйткені әрбір қыз бала ол ата-ананың перзенті. Сондықтан да біздің елбасымыз айтып өткендей, әрбір қыз баласына біз бір жаңағы аяушылықпен емес, енді жақсы көзқараспен қарауымыз керек. Сондықтан да қыз алып қашудың құрбаны болған өзімнің де құрбыларым бар. Енді ол сол кешегі осыдан бір 10 шақты жыл бұрын ғой енді. Ал енді қазіргі таңда қыз алып қашу бүгін дегенде жасыратыны жоқ, жиі орын алмаса да бұл жағдаяттар оңтүстік өңірлерде әлі күнге дейін болып жатыр. Бұндай қыз алып қашудың жиі орын алуының себебі неде? Жиі орын алуының себебі енді өзіңіздің жеке пікіріңіз. Өзімнің жеке пікірімді айтатын болсам, қазіргі біздің жастарымыз негізінде неке құруға кішкене асығатын сияқты. Яғни үйленіп, үй болып, отау құруға асығатын сияқты. Міне, мүмкін осының да бір ықпалы бар шығар деп те ойлаймын. Екінші жағынан енді жастардың бірін-бірін жақсы көріп тұрғаннан кейін неке құру, жаңағы некелесуге, отау болуға, өз алдарына үй болуға асығатын шығар деп те ойлаймын. Менің ойымша осы жерде қазіргі кезде бір материалдық
мәселе алға шығатын сияқты, сол себепті де алып қашып жатады. Енді бізде қазір кейбір жастар айтып жатады, қыз алып қашу жалпы біздің дәстүрімізде бар, ата-бабаларымыз алып қашқан. Бірақ қазақтың тарихында ондай жағдайлар көптеп орын алмаған. Егер қызды біреуге атастырып қойып, бірақ қыздың көңілі ол жігітте емес, өзінің басқа бір сөйлесіп жүрген жігіті болған жағдайда сондай кездерде ғана алып қашып отырған. Мәселен, біздің жаңағы Иман Жүсіп бабаларымыздың өлеңінде бар ғой, мен жасымда жігіттер топтан астым, менмен сіген талайдың көңілін бастым. Жаным мерген жігіттерге ол жасалып, бір түнде 8 қызды алып қаштым деп Иман Жүсіптер айтқан кезінде. Енді Райхан ханым, жаңа сіз жоғарыдағы пікіріңізді айттыңыз, қазіргі кезде біздің қыздарымыздың мына көптеп бір бәлекетке ұшырап қалуының бас себебі қазір қоғамның ашықтығында жатыр дедіңіз. Енді біздің жалпы қазақтың қай бір дәстүрін алсаңыз, қай бір ырым тыйымын алмаңыз, ол бір ізгіліктің үстіне құрылған ғой. Жалпы қызға 40 үйден тыйым деген бар еді. Осы дүниені біз ұмытып кеткен жоқпыз ба қазір? Негізінде қыз бала болсын, ұл бала болсын, екеуінің екі түрлі тәрбиесі, екі түрлі жолы бар. Қазақ айтады ғой, қызға 40 үйде тыйым, қалай берсе 40 күннен тыйым. Қызым үйде, қылығы түсте деп жатады. Дей тұрғанмен де қызға тыйым салу дегеніміз ол үйден шығармай қою, оны қоғамға араластырмай қою деп білмеймін өз басым. Яғни қызға қажеті барлық ішкі тәрбиенде, сыртқы тәрбиенде екеуін қоса беру. Бірақ дегенмен де кейде қазақта иттен жаңағы қазаннан қақпақ кетсе, иттен ұят та кетеді деп жатады ғой. Сондықтан да кейбір мәселелердегі ашықтық осы қыз балаларымыздың тәрбиесіне де кейбір жағынан кері әсерін беріп жатыр деп ойлаймын. Бірақ дегенмен де қызға 40 үйден тыйым деген қазақтың керемет қағидасы өзінің күшін жойып кетті деп ойламаймын. Енді өзіңіз бүгінде осы облыстағы қыз балаларға арналған білім инновация лицей интернатында жалпы қыз балалардың тәрбиесімен тікелей айналысып өзіңіз жетекшілік етесіз. Енді бүгінгі қыз бала бұл ертеңгі болашақ ана, болашақ жар, әлемді тербететін асыл ана десек те болады. Енді бүгінгі қыз балалардың жалпы тәрбиесі, олардың санасы, қыз балалардың тәлімі жайында өзіңіз не айтасыз, қандай пікірдесіз? Жалпы білім алып жатқан осы жасөспірім, жас жеткіншектердің өрімдей қыздардың бүгінгі қоғамдағы тәрбиесі не өзіңіздің көңіліңіз толады ма? Өзім жұмыс атқаратын номер 13 білім инновация лицей интернаты жалпы облысымыздағы абыройы биік оқу орындарының бірі әсе. Сіз де өздеріңізді білесіздер. Біздің бір ерекшелігіміз әрине тек бірыңғай қыз балалардың тәрбие алуында, бірыңғай қыз баланың білім алуында. Қазіргі таңда бізде 243 қыз бала білім алып жатыр, тәрбие алып жатыр. Бұл 243 қыз бала ертеңгі болашақ келін, болашақ ана. Еліміздің әрбір отбасының бір-бір тұтқасын ұстайтын қыздар қазіргі. Енді мен жалпылама қыздардың емес, өзіміздің лицей интернаттың тәрбиеленіп жатқан қыздардың тәрбиесіне 100% көңілім толады. Өйткені балаларымыздың дұрыс бағытта тәрбие алуына біздің лицей-интернат мұғалімдері, апайларымыз өте жақсы жұмыстар атқаруда. Енді бұл қыз бала тәрбиесіне байланысты жүргізіліп жатқан жұмыстарға аз кем тоқталып өтейін. Негізінде бізде шаңырақ деп аталатын ата-аналар академиясы жұмыс жасайды. Осы ата-ана академиясының құрамында сырласу отауы, ата-аналар комитеті ресми түрде жұмыс атқарады және әкелер кеңесі деп аталатын ұйым бар. Жалпы қай мектепте де болмасын, мұғалім, мектеп, ата-ана, мектеп, ата-ана, оқушы үштік одағы бірлесіп жұмыс атқарған жағдайда өзінің нәтижесін беретін біз әлден ақ сезгенбіз, осы тұрғыда жұмыстар нәтижесін береді. Мысалы, бізде жұмыс атқаратын сырласу отауының құрамында аналарымыз, қыздардың, оқушыларымыздың өздері, қыздардың аналары, жеңгелері тіркелген. Бұл сырласу отауының мақсаты жаңа осындай аналарымызды, әпкелерімізді тіркеп, оқушыларымызды тіркеп, жалпы қыз бала тәрбиесіндегі басты рөл атқаратын осы кісілердің бала тәрбиесіндегі белсенділіктерін одан әрі арттыру. Басты мақсаты ұлтыңды тәрбиелеймін десең, қызыңды тәрбиеле деген қағиданы ұстану. Міне осы арқылы түрлі бағытта жұмыстар атқарылып жатыр. Мысалы, асыл әжем байқауы, сырлы жеңге сұлу қыз сайысы, лицей аруы байқауы, қыз сыны байқауы, аналармен өтірілетін түрлі тақырыптардағы керемет-керемет тәрбие сағаттары. Тағы да басқа айта берсек көп. Міне осы сырласу отауының өзі арқылы ғана қаншама жұмыстарымыз жүзеге асып жатыр. Мысалы, қыз баласына жөн-жосықты айтып, ұлттық салт-дәстүрімізден жаңағы хабар беріп отыратын, хабардар етіп отыратын, керек емес нәрсені тыйып, керек нәрсенің жолын түзеп бақтап отыратын әжелеріміздің байқауының өзі неге тұрады?
үлгі болатын ақ нәрсе. Сол әжелеріміз келіп байқаудың өн бойында өздерінің ақыл кеңестерін, өнеге өсиеттерін айтып, білетін тағылымды әңгімелерімен бөлісіп, біздің оқушыларымызды бір байқаудың өзінде қаншама рухани құнарлы дүниемен байытып кетеді. Сырлы жеңге сұлу қыз, қыздың жаңағы жақсы болмағы жеңгесінен деп айтып жатады ғой қазақта, міне сондықтан. Осындай өткіз сырлы жеңге сұлу қыз сайысының өзі де бір өз алдына керемет тамаша дүние. Қыз жеңгесімен бірігіп ән орындап, жеңгесімен сырласып, жеңгесімен бірлесіп тамақ жасап, түрлі сұрақтарға жауап беріп, сондай-ақ лицей ару байқауы бізде жыл сайын өткізілетін. Лицей ару байқауының ішкі байқаудан өтіп шыққан қыздарымыз республикалық байқауға қатысып орын алып келіп жатыр. Бұның өзі мен ойлаймын қыздарымызға беріліп жатқан керемет тәрбие. Енді осы тікелей эфирді пайдаланып мен де айтқым келеді, дәл осы лицей интернаттың түлегі екенімді және үнемі мақтанып та жүремін, қандай жетістіктерге жетіп үлкен биік белестерден көрінсем, осы лицей мұғалімдерінің жемісі, олардың еңбегінің нәтижесі деп білемін. Енді бұрындары біз мектеп оқыған кезеңдерде мұндай үлкен ауқымды шаралар өткізілмесе де, осы қыз балаларды болашақ өмірге баулайтын, бағыттайтын шараларды ұйымдастырып тұратын. Енді әр уақыттың өзінің бір мүмкіндіктері болады, сондықтан бүгінгі күні өзіңіз айтып отырсыз, жалпы қыз балаларға кез келген тақырыпты қамтитын түрлі клубтар, үйірмелер, байқаулар жұмыс жасайды деп. Ал қыз балалардың бұл шараларға деген қызығушылығы, өздерінің ынталары қандай? Қыз баласы жалпы табиғаты әсершіл, қызыққыш, сондай бір әдемілікке ұмтылғыш. Сондай боламыз ғой, қыз дегеннің өзі бір әдеміліктен жаралған дүние ғой, адам бойы жалпы табиғаты. Сондықтан да қыздарымыздың, мен жаңағы жүргізіп жатқан тәрбие жұмыстарының бір бақытын ғана айтып кеттім, одан бөлек қаншама кереметтен, жаңа өзің Әсия айтып өттің ғой, керемет үйірмелеріміз жұмыс жасап, сүйрет үйірмесі, жас тілші үйірмесі, тілші қыздарымыз осы Қазақстан Қызылорда телеарнасына келіп өздерінің студиямен танысып, көріп келіп кетіп, жаңағы журналистерден сұхбат алып көріп кетіп жүр. Одан кейін жаңағы қолөнер үйірмесі, аспашылар үйірмесі. Міне осындай сияқты дүниелердің барлығы бүгінгі қыз балаң ертеңгі болашақ ананың үй тұрмысы жағдайында да өзінің қалыптасып кетуіне үлкен ықпалын тигізеді. Асия, сендер де өздерің оқу барысында түрлі дүниелерді үйрендіңдер ғой, керемет керек, тамақ дайындау болсын, тағы да басқа болсын. Міне осындай соның барлығы негізінен кез келген қыз баланың болашақ өмірге бір қадам басуына, бейімделуіне үлкен бір мектеп десек те болады. Енді бүгінде мен бір отбасының түтінін түтетіп отырған келін болсам, алдымен осы мектептен алған тәлімімнің, тәрбиемнің арқасы. Асия, сені біз өзіміздің жаңа жақсы оқыған үлгілі оқушыларымыз ретінде білеміз, сені ұмытпаймыз. Сенің осы жерде отырғанның өзі бізге, осы студияда да отырғанның өзі бізге үлкен жетістік деп білеміз, Асия. Енді Райхан Балтабайқызы, жалпы сіз өзіңіз енді отбасында қыз тәрбиелеп отырсыз ғой. Енді бұл мектепте тәрбиелеген бір бөлек, үйде тәрбиелеген бір бөлек. Жалпы бір ананың берген тәрбиесін 100 мектепте бере алмайды ғой. Осы ана мен мұғалімнің берген тәрбиесінің арасындағы бір айырмашылықты тілге тиек етіп өтсеңіз. Жалпы қазір отбасында 3 қыз баланы тәрбиелеп отырмын. Байқап отырсам, өмірім қыз балалармен байланысып келе жатыр екен тікелей негізінде. Өзімнің де анам мұғалім болған жалпы. Сондықтан анамыз бізді, енді бір түйір қызымын ғой анамыз, бір ананы жасама, мынаны жасама, мынаны оқыма, мынаны оқы деп тәрбиелемепті. Бір қараған көзқарасынан ақ біз тәрбиеленіппіз. Сосын ол замандағы бір ерекшелік біздің бас алмай кітап оқуымыз еді ғой. Кітаптағы жақсы кейіпкердің, әсіресе жақсы жаңағы әйел кейіпкердің, қыз кейіпкердің жақсы қасиеттерін оқысақ, соны жаңағы бойымызға сіңіріп алып еліктеп, сол заманның бір ерекшелігі болса керекті, бірақ әлі де бар ғой бұл әрине. Дейтұрған менде біз мектепте, жалпы лицейде қыздарымызға қандай жақсы дүние кездессе соны беруге тырысып, қандай жақсы нәрсе болса соны көрсетуге тырысып, өзіміздің іс-әрекетімізбен, өзіміздің сөйлеген сөзімізбен, жасаған жұмысымызбен үлгі болуға тырысақ, ал енді үйде ана ретінде балаларымызға да үлгі болуға тырысамыз мүмкіндігінше. Енді ана ретінде олар енді әлі кішкентай, үлкенім ғана мектеп жасында, кішкентайлар әлі балабақшада.
Енді деген мейлде тәрбие тау бесіктен деп жатады. Өзіңіз өрімде кішкентай қыздарыңызға, білдіршіндеріңізге қыз баланың болашақ өмірге қалыптасуына қандай өзіңіз тәрбие, ақыл кеңестер беріп отырасыз? Енді бала жастан тәрбиелеу керек деп те жатады. Енді бұл жерде бір бақта көзқарасты айта алмаймын. Енді қалай айтсам болады? Қандай бағдарды ұстанасыз? Бағдар көрінесе ұлттық бақытта тәрбие беруді ұстанам. Өзім балалық шақта не жасадым, немен айналыстым, немесе не оқыдым, қандай кітап оқыдым, сол туралы айтып отырып, немесе қыз балаға тән сыпайы болуды, жинақы жүруді, немесе жаңағы ер адам келе жатқан кезде, ер адам отырған кезде, үлкен қызыма үнемі айтып отырам, аяғыңды жинап отыр, түрегеліп отыр. Кішкентай балаларымның өзіне дастарханның басында дұрыстап отыр, жинақы отыр, артық сөйлеме, көп сөйлеме деген сияқты білмей, мен осындай бір тыйым сөздерім көп сияқты балық, әсіресе қыз балаларға келі мүмкін, ол баланың тәрбиесі бөлек болатын шығар деп ойлаймын. Қыз балаларыма көбінесе жаңағы қызға қырық үйден тыйым деген қағиданы ұстанамын кішкентай болса да. Енді Райхан Балталайұлы, жалпы біздің қазақ өзі бесіктей жеңіл өмірді таптай, ауырлатпай, мынау қыз баласына деген тәрбиені тал бесіктен емес, ананың құрсағында жатқан кезде ақ оған сондай бір үстеулердің сөзімен жеткізген халық қой. Енді сіз жаңа айтып отырсыз, біз кезінде кітап оқыдық деп, сол кітаптардағы мына бегім анамыз, ұмай анамыз, тұмар ханшалардың тектілігін бойына сіңіріп өскен қыз ертеңгі күні ұлттың анасына айналады деген ойдамыз. Осы тәрбие саласында атқарып жатқан жұмысыңыз әрқашан да жемісті болсын. Келісті, кесімді сұхбатыңызға алғысымызды айтамыз. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыздар. Үмітінің нәзік жібін үзбеген, шын ынтызар.
Телеарнаның тікелей эфирінде жағымды жаңалық пен танымдық ақпарат сұнатын жаңа күн бағдарламасы. Әр адам өзінің қандай қан тобына жататынын жақсы білетпейзат. Біле білсек, оның қандай қан тобына жататыны арқылы мінез құлқы өзіне қатысты кез келген қасиеттерін білуге әбден болады екен. Өзің мәселен қандай қан тобына жатасың? Бірінші қан тобы. Ендеше тыңда, психологтар сен туралы былай дейді. Қаны бірінші топқа жататын жігіттер туылғаннан көшбасшы болуға бейім, өздерінің күшіне сенімді, мақсаттарына жете алатын, кейде өзімшіл, бірақ әркез қайсар және тым қызғаншақ болады дейді, бұл рас па? Келісетінде тұстар бар, келіспейтінде тұстар бар. Ал енді басқа қан тобындағы жандар жайлы психологтар қандай мәлімет береді екен, бейне материалымыздан бірге білейік. Бірінші қан тобы. Бұл топтағы адамдар басқарғанды ұнатады. Өзіне біреудің үстемдік жүргізгенін еш қабылдай алмайды. Бірнеше істің басын шалып жүреді. Көбісін мәреке жетпей тастап кетеді, немесе жеткізіп беретін адам табады. Үнемі алдыңғы қатарда жүреді. Ұжымды жақсы ұйымдастыра алады. Сүйген жанына жан тәнімен адалдық танытады. Екінші не үшінші қан топтағы адамдармен жақсы жұп болады. Екінші қан тобы. Бұл топтағылар аса сезімтал. Басқалармен жақсы қарым-қатынас орнатады және өзіне қарағанда өзгелердің мәселесін шешуге бейім. Жақындары, достары көбінесе бұл қан тобындағыларға кеңес алуға келеді. Бірінші және төртінші қан тобындағы жандармен жарасым табады. Үшінші қан тобы. Бұл топтағылар өте өзімшіл. Қалаған жерінен қан алмай қоймайтын да бар. Сол себепті полиция, тергеуші, ізгесуші, салық қызметкер секілді мамандықтарды жақсы алып шығады. Бірінші және төртінші қан тобындағылар осы топтағылармен бір шаңырақ астында ұзақ тұра алады. Төртінші қан тобы. Көпшілік ортаны аса ұната бермейтін жандардың қан тобы төртінші болады. Асқан ақылы мен сабырының арқасында зерттеген ғылымының түбіне жетеді. Көп ойланады. Олардан жақсы ғалым шығады. Қаны екінші, үшінші топта адамдармен жарасымды жұпқа айналады. Алты жастан баласын ашамайға мінгізіп, қой өргізіп, соңына таз еткен текті халқымыз ұрпақ тәрбиесіне аса жауапкершілікпен қарап, жастайынан баласын өмір сүруге, еңбек етуге баулыған. Ертегі аңыз әңгіме нақыл сөздермен сусындатып, салихалы тәмсілдерді санасына сіңірген. Бүгінде ұрпақтан ұрпаққа жалғасын тауып келе жатқан ұлы ақыл жолаушысы ой, жетекшісі талап, қорғаушысы сабыр, сынаушысы халық, таусылмайтыны арман, ең қымбаттысы ар сақтау, бәрінен ардақтысы өмір сүру, соның ішіндегі ең тәттісі сыйластық. Бүкіл әлемде адам баласы қаншалықты мол болса, соншалықты оны жалғыз сыратпайтын айырылмас адал досы өзінің ойы ғана. Өмір ешқашан шешуі табылмас жұмбақ, ешкім шығара алмас қиын есеп. Уақыт бар ғой деп бүгінгі сіңді ертеңге қалдырма. Өмірдің ұзақ екені рас, бірақ ол біреу ғана. Зымырай шапқан асаудың мойнындағы арқандай шұбатылып, ол тез өтіп кетпек. Оны өз түсіңнен өте бергенде бас салмасаң, өтіп кеткеннен кейін қусаңдай жете алмайсың. Адам бақытты болуға тиісті, егер бағы жанбаса сол адамның тек өзі ғана кінәлі. Ай мен жұлдыз болмаса, қараңғы түнде адамдар адасар еді.
өнер дүлдер болмаса, мана күйбен тіршілікте адамдардың көңілін кір басар еді. Қымбатты көрермен, жаңа күн ақпараттық танымдық бағдарламасының бейсенділік шығарылымы өз мәресіне жетті. Біз сіздермен қоштаспаймыз, ертең әдеттегідей сағат 14:00-де қайта қауышатын боламыз. Төл арна қосулы болсын. Жаңа күннің дидары жарқын, ертеңіміз айқын болғай. Аман сау болыңыздар. Жанарың